Қарашаның қара суығында коронавирус, энтеровирус, тұмау сияқты инфекциялар өршіп тұр. Ауырып еміз дегенше, ауырмайтын жол ізде дегендей, ағзаға мейлінше пайдалы тағамдар жеу керек. Сонымен қыс мезгілінде адамға қандай дәрумендер қажет, соған тоқталып өтсек. Міндетті түрде өте керек ақпарат, сонымен С дәрумені. Қыста тапшы болады, сондықтан да бізге жи суық тиеді. Ағзаны С витаминімен толтыру үшін апельсин, қызанақ, болгар бұрышын тұтынған абзал, ашытылған қырыққабатта да дәл осы С дәрумен өте көп. Б тобындағы дәрумендер ақ болса, еріңіз жарылып, тырнағыңыз бен шашыңыз сына береді. Ашуға да бой алдырғыш боласыз. Сол себепті жұмыртқа, жаңға, қарақұмық пен қызылша жеңіз. Сүт өнімдері де Б дәруменіне бай келеді. Иә, ауру туралы айтып едім, жөтелгім келіп кетті, тамағым жыбырлап. Е витамині жасушаларды оттегімен қамтамасыз етеді, стрессті жеңуге көмектеседі, ағзаны жүйкенің бұзылуынан қорғайды екен. Е дәруменінде қырыққабатта бар, шпинатта, майсыз етте, өсімдік майымен жұмыртқада кездеседі. А дәрумені көру қабілетін жақсартады, шаш пен тырнақты нығайтады, иммундық жүйені күшейтеді. Ол сүтте, балықта, сәбізде, ақжелкенде, өрікте және жұмыртқада мол. Иә, денсаулық зор байлық, ардақтаған. Қазақстанда медицина саласы күн сайын жанданып, қарқынды дамып келеді, білесіздер. Әсіресе авиациялық медицинаның жөні бір бөлек. Мұндай тегін әрі шұғыл көмек кейбір көршілес елдерде де жоқ. Авиа медицина қызметінде республиканың барлық аймағында ұшатын 37 әуе транспорты бар, оның 24-і ұшақ, 13-і тікұшақ. Енді орталықтың қызметі қандай, әуе дәрігерлері қалай жұмыс жасайды екен? Маған өте қызық, сізге де қызық болады деп ойлаймын. Бірге көрейік бейнесюжетті. Ұлттық шұғыл медицинаны үйлестіру орталығының бас кеңсесі Елордада орналасқан. Алматы бөлімшесі еліміздің оңтүстік, орталық және батыс өңірлерін қамтиды. 38 маманнан тұратын ұжым күн демей, түн демей көмекке мұқтаж жандарға құстай ұшуға әзір. 2002 жылы созылмалы пневмония, ағымы ауыр. Қазақстан аумағы өте кен. Мысалға алатын болсақ, бір ауылды аймақтарда көлік апаты болған жағдайда немесе басқа да көптеген зардап болған жерде, ол жерде білесіздер, мамандар болмауы мүмкін, немесе медицина құралы жабдықтар болмауы мүмкін. Сол өңірлерден бізге заявка түседі. Егер науқастың жағдайы көтере алатын болса, біз өзіміздің жоғарғы санатты дәрігерлерімізді жібереміз сол жаққа. Авиациялық орталық 2011 жылы құрылған, содан бері 20 мыңнан астам медициналық жәрдем көрсетіліпті. Биылдың өзінде әуе транспорты 2330 рет көкке көтеріліп, науқастарға шұғыл көмек берген. Тек Алматы бөлімшесі тәулігіне кем дегенде 2 шақыртуға аттанады екен. Әсіресе онкологиялық патологиясы бар, туа пайда болған сырқатпен ауыратын сәбилер мен жүкті әйелдер, көлік апатынан зардап шеккен жандар шұғыл көмекке мұқтаж. Орталық мамандары ауыр халдегі науқастарды тасымалдап қана қоймайды. Олар хабарласушыларға кеңес беру, донорлық ағзалар мен биоматериалдарды тасымалдау міндетін орындайды. Ал әуе дәрігерлеріне талап қатаң, авиациялық медицинаға көп жылдық тәжірибелі мамандар ғана іріктеліп, жыл сайын шетелде біліктілігін арттырады. Ұлттық шұғыл медициналық үйлестіру орталығының Алматыдағы өкілеттігі тыңдап тұр, сәлеметсіз бе? Авиациялық медицина мамандарына түскен кезекті қоңырау. Бұл жолы Шымкент қаласының балалар ауруханасындағы науқасты шұғыл түрде жеткізу туралы тапсырма түсті. Өткір бригада, тапсырыс келіп түсті, келіңіздер. Неге қажетті барлық техникалық жабдықтар осы бөлмеде сақталады? Әуеге ұшарда негізгі құрылғылар қайсы? Қайсын алып жүрсіздер? Ең негізгі медициналық құралдардың бірі осы кор пульс деп аталады. Науқастарды әуе кемесінде монитор жасап келеміз. Оның давлениесін, пульсін, жағдайын бәрін. Мына жерде өкпенің жасанды аппараты деген болады. Егер науқастар өздігінен демала алмаған кезде біз осы аппаратты қосамыз. Медициналық бекісте бізге керек жарақ барлық дәрі-дәрмендер осы бекісте сақталады. Барлық группасымен. Ал енді доктор Бадаулепаевич, бізде полет ұшып шығайық. Бізге жедел әуежайға кету керек. Кеттік. Сонымен әуежайға 30 минутта жету жоспарланған. Тек кептеліс кедергі болмаса болды. Бортқа көтерілетін бригада құрамында дәрігер мен фельдшер бар. Әрбір полеттің жағдайы әртүрлі ғой. Әрбір аурудың жағдайы әртүрлі. Сол аурулардың жанын сақтап қалу үшін әуе кемесінде білесіз, бір ғана кішкене ғана жабық кеңістік көмек көрсететін дәрігер, фельдшер,
бір команда. Біз бірімізді біріміз түсініп, қас қабағымызбен түсіне білуіміз керек. Жердің бетіндегі баланың аурудың жағдайы қазір тасымалдауға болады деп тұрсақ та, әуеге көтерілген кезде олардың жағдайлары күрт өзгеріп кетуі мүмкін, төмендеп кетеді. Қорқыныш сезімін тудырмайды емес, тудырады. Біз маман болған менде адамымыз ғой. Расында да жерде ғана емес, әуеде сырқаты дендеген жанның өмірін сақтап қалу, аман есен қажетті орынға жеткізу үлкен жауапкершілік пен батылдықты қажет етеді. Неке ұшақ бортында әуе командирі, екінші ұшқыш және борт серік бар. Бүгін енді Шымкентке ұшасыздар, е? Бір сашамыз, е. Қанша ұзақтығы қанша? Шымкентке дейін 1 сағат 50 минут немесе 2 сағаттай болады. Шуақты. Жалпы науқасты әуеде ұшақпен тасымалдау қаншалықты сізге жауапкершілік? Негізі науқас болмаса да жай адамдар тасын өзі өте жауапты жұмыс. Бірақ науқас болғанын ол негізі приоритет бойынша бірінші орында тұрады. Сондықтан авиацияда сан авиация бірінші орын алады. Неге ұшақтың ішінде 8 адамға арналған орын бар екен және науқасқа арналған жататын орын. Жалпы ұшпастан бұрын ұшардың алдында қандай дайындық жұмыстарын жүргізесіздер? Қандай дайындық болғанда біз ұшқыштардан сұраймыз, біз қанша сағат ұшамыз, баратын жерімізге диспетчерлік қызметке звондап, міндетті түрде хабарлауымыз керек. Санитарлық тапсырма бойынша ұшып жатырмыз. Баланың жағдайы өте ауыр, өте ауыр жағдайда болғаннан кейін бізге көп адамның қажеті болмайды, себебі бізге әуе кемесінде медициналық, үздік медициналық көмек көрсету керек болады. Неке карантиндік шектеулерге байланысты және ішкі талаптар мен қауіпсіздікке қатысты біздің түсірілім тобы бірге көкке көтеріле алмайды. Сондықтан бригаданы осы жерден шығарып саламыз.